Шілде айының 25-інде Алматыда волейболдан әйелдер командалар арасында әлемдік гран-при жарысының алғашқы кезеңі бастау алмақ. Мұндай жоғары деңгейдегі сайыс елімізде үшінші рет өткелі отыр. Ала доп алақанда ойнатқан шеберлердің бәсекесі үш күнге созылмақ. Қазақстан құрамасымен бірге С тобында Хорватия, Чехия және Австрия командалары өнер көрсетеді. Жауапты сынға Александр Гутер шәкірттері осы күндері жан-жақты дайындалуда. Екінші кезең Чехия жерінде өтпек, волейболшы қыздардың өнерін көрермен қауым Қазспорт телеарнасынан тікелей эфирде көре алады.